Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрдана. Бүгінгі видеода біз өте дәмді американский панкейки дайындаймыз. Ең қарапайым әрі тез дайындалатын рецепті. Бізге керекті заттар осы жерде тұр. Қазір барлығын жасап көрсететін боламын. Ең бірінші ыдысымызға бір дана жұмыртқаны саламыз. Оның үстіне қант салып, жақсылап араластырамыз. Жылы сүт құямыз. Ұн менен разрыхлительді араластырып саламыз. Одан соң жақсылап араластырып аламыз. Ерітілген сары май құямыз. Барлығын жақсылап араластырып, дайындап қоямыз. Енді қызып тұрған табада май салмай, екі жағынан аунатып пісіріп аламыз. Әрқайсысын бір-біреуден пісірсеңіздер, ыңғайлы болады. Енді біз бетін әсемдеуге кірісеміз. Ол үшін сгущенканы, сахарная пудраны және түрлі жемістерді қолдануға болады. Мінекей, достар, бұл жерде мен, өздеріңіз байқап тұрғандарыңыздай, сгущенканы құйдым және де оның үстіне сахарная пудраны септім. Өздеріңіз қаласаңыздар, шоколадпен нәрлесеңіздер де болады.